Алиментке ақшасын аяп жүргендерге тықыр таянды. Сенаторлар елдегі алимент мөлшердің тым аз екенін айтып отыр. Бауыр еті баласынан тыйынын тыққандарға жаза күшейтілуі мүмкін бе? Бүгін талқылаймыз. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, тікелей эфирде мүмбір түн бағдарламасы. Біз жаңа аптаны бастауға дайынбыз. Сіздер үшін қызмет ететін Арайын Мұхан, мен Ғалымжан Кеңшілік және бағдарламаның музыкамен әрлейтін Монако Бэнд. Бір балаға небәрі 22 мың теңге. Сенаторлар еліміздегі алимент мөлшерінің тым аз екенін айтып дабыл қақты. Бауыр еті баласына алиментті аз төлеп, жалақысын жасырып жүргендерге заң күшейе ме? Бүгін мың бір түнде айтамыз. Мың бір түннің жұлдызды қонағы әнші-композитор Қазақстан Республикасының халық әртісі Алтынбек Қоразбаев. Ескірмейтін естендердің авторы неге ән жазбай кетті? Бүгін мың бір түнде сұхбаттасамыз. Барабанда еркін ойнап, желде танылған математика пәнінің мұғалімімен мың бір түнде танысамыз. Тікелей эфирде мың бір түн бағдарламасы. Алимент туралы қолданыстағы заңға өзгерістер енгізілсе, не өзгереді? Бұл туралы талқылайық. Ендеше қонақтарымызды шақырайық. Студиямызда парламент сенатының депутаты Жанна Асанова және заңгер Бақыт Ғалымжанқызы. Қош келдіңіздер, төрлетіңіздер. Қош келдіңіздер. Жанна ханым, алимент төлеу механизмі қайта қарауды ұсындыңыз. Енді осы депутаттық сауал қандай зерттеулерге сүйеніп жүргізілді осы турасында айтып өтсеңіз, расында да бір балаға 22 мың теңгеден тие ме қазір? Негізі депутаттық сауалдың бастамасы болып осы біздің азаматтардың, біз енді халықтан сайланған адам болғаннан кейін әрқашанда халықтармен кездесіп, әңгімелесіп жүреміз ғой. Сол кезде шағымдар түседі, ұсыныстар түседі. Соның арасында осы әсіресе әлеуметтік тақырыптарда кездескен кезде осы сұрақ жиі көтерілген болатын. Өздеріңіз білесіздер, зорлық-зомбылық туралы заңын қарастырдық. Соның аясында да бұл әңгіме көтерілгенде осы сауал жасауға бір өзінің уақыты бір жетті. Себебі қазіргі таңда шынымен ақ сол 22 мың дейміз. Осы сауалды айтпақшы, Совет одағынан келе жатқан ба, әйтеуір бір ата заңымыздан келе жатқан бір нормалар бар. Ол нормалар ең аз жалақыдан саналады 139-шы бап неке және отбасы кодексінде. Мысалы, ол жердегі санау принципі ең кіші қазіргі жалақының мөлшері 85 мың теңге болса, мысалы, бір балаға 4-тен 1 бөлігі, екі балаға 3-тен 1 бөлігі, ал енді екі және одан да көп бала болса, тең жартысы беріледі екен. Енді бұл проблеманың өзегі негізі көптеген енді ажырасу өкінішке орай көп қой. Сол кезде осы ерлі-зайыптылардың арасында көптеген реніш пайда болады. Соңғы таласу пайда болады. Басқа да бір тәсілі болғанның өзінде заңда осы баланы асырауға, осы алименттің және төлем ақының мөлшерін бір орта түрде қалыптастыруға, бірақ көп жағдайда ерлі-зайыптылар сол өздері таласумен, өздері конфликттің аясында келісімге келмейді. Сол кезде осы соттың үкімі мәжбүрленеді, бір-бірін мәжбүрлейді ғой, мысалы, ерлі-зайыптылар нелерге, кейбір әрекеттерге деге заңның күшімен. Оның аясында, мысалы, сол әйеліне қырсығып ер адамдар өздерінің ана бар жоғын жасырып, енді бұл адам арасында қарым-қатынас негізі. Әйеліне қырсыққаннан балалар зардап шегеді. Соған балалар зардап шегеді. Сөйтіп ана нелерін, кірістерін бәрін жасырып, соның салынан ең кіші жалақы мөлшері осы кірісім деп көрсетіп, сол жалақыдан көп деген жағдайда осы төлем саналады. Яғни 22 мың теңге, өзінің жалақысының 25 қана пайызын, 22 мың теңге бір адам баласына жетей ма?
Жоқ, енді қазір экономикалық жағдайды білесіздер, қазір балалардың сұранысы көп, көп деген қазір құбылыстар пайда болды деген, ол баланың бәрі көреді, мысалы қасында жүрген құрдастарына несі соған елге үйірмеге барғысы келеді, тағы да бір жақсы киім кигісі келеді, әрине ол жетпейді ол ақша, білесіздер ғой, 22 мың теңге деген не ол негізі. Ал енді барлығының жағдайы осындай үлкен бір керемет бір алимент төлей алады деп айта алмаймын, енді ол да дұрыс емес, сондай бір қазір пікір пайда болып жатыр да, Асанова 130 мың төледі деп айтты екен деп, қазір халықтың жалақысы аз деп. Мәселе ода емес, ол тек қана мысал ретінде келтірген нәрсе ғой негізі. Себебі осы эксперттердің санауынша, осы экономикалық бағын айтпақшы баланың сұранысына сәйкес, осы 130 мың теңге орта мөлшерде баланың керек, мысалы бір айда қолданатын керекті нәрселеріне жіберілетін қаражат негізі. Киімі бар, тамағы бар, енді қараңызшы, сіздің депутаттық сауалыңыз, мәселенің мән жайын түсіндік, бұндай проблема бар. Депутаттық сауалыңыз бойынша өзгеріс механизмін қалай көріп тұрсыз? Нені өзгерту керек? Енді қазір осы бастаманың басында тұрмыз, әңгімені енді бастадық. Депутаттық сауал өткен аптада болды, білесіздер. Содан бері менің арамызда араласып жүрген әріптестерімде қолдау бар екенін анықтадым. Қазір қосылып бір жұмыс тобы құрылып жатыр. Оның құрамына қазір бала құқығы бойынша өкіл Динара Закиева да кіріп жатыр. Мемлекеттік органдардың тарапынан да қолданыс бар. Мына кісілердің әріптестері жағынан да, себебі адвокат пен құқық қорғаушылар да, осы белсенділер бұл проблеманы жақсы біледі екен. Сондықтан бұл көптен бері көтеріліп жүрген мәселе. Енді менің ойымша қазір осы жұмыс тобы арқылы біз мұқият бәріміз атсалысып бір заң жобасын жасасақ, ертең бір жақсы өзгерістер табамыз деп ойлаймын, сондай үміттемін негізі. Проблеманың басы ашық, проблеманың көзі анық бізге. Не қайда жатыр түбі, енді оны жан жақты зерттеп, қазір біз бір шешімге келеміз бұйырса. Енді қазір Бақыт ханым, сіз заңгерсіз, Жанна ханым айтқандай, жауапкершіліктен жалтарып жүрген кейбір ата-аналар алиментті төлегісі келмейді, және олар конверт арқылы оны жасауға тырысады. Сондай адамдарға қандай жауапкершілік бар дәл қазір? Дәл қазір ондай жаңағы жалақысын жаңағы жалтарып, жартысын конвертпен, жартысын яғни нақты көрсетіп алатындар қазіргі таңда өте көп. Яғни өз баласына жаңағы ері немесе әйел деп бөлмейміз, жалпы әйел де төлейтін кез болады, алиментті еркек те төлейтін кез болады, яғни мамасы мен анасы, мамасы мен жаңа папасы. Ондай жағдайда жауапкершілік бар, егер де өз шын доходын, яғни өзінің тауып отқан ақшасын жалтаратын болса, ол жерде яғни бірлесе отырып, ол алиментті өндіретін сот орындаушы ғой, сот орындаушымен бірлесе отырып, яғни оны анықтауға мүмкіндік бар. Ол дегеніміз қалай? Мысалға, қазіргі таңда өз жалақысын жаңағы көрсетпей, мысалы 80 мың теңге, 85 мың теңге көрсетіп, қалған ақшасын конвертпен емес, басқа да, мысалға такси жүргізушісі, басқа да жаңағы еңбек шартсыз жұмыс істейтін жерлер бар ғой, бір реттік көлемдегі жұмыс істейтін жерлерден де жаңағы көрсетпейді. Оны біз қазір қалай тексеріп жатырмыз, яғни ол қазір барлығымыз білеміз, ақшаның айналымы электронды түрде болады, көп жағдайда электронды түрде, яғни көрініп қалып жатады. Жаңағы реальный доход есепшоттарын тексересіздер ғой. Есепшоттарын біз тексеруге құқығымыз жоқ, бірақ та сотқа беріп жаңағыда сот арқылы немесе құқық қорғау органдары арқылы немесе сот орындаушы арқылы жаңағы білуге болады. Жалтарған жағдайда мысалға кейбір ата-аналар енді кейбір ата-аналар өзінің жұмыс берушімен келісе отырып жаңағыдай көрсету мүмкін, айлығын, шын айлығын дұрыс көрсетпей, ондай жағдайда жаңағы жұмыс берушіні қылмыстық жауапкершілікке тартуға да мүмкіншілік бар. Яғни ол бойынша қылмыстық кодексте тиісті бап бар, яғни служебный подлог дейді орысшасын, сол баппен жауапкершілікке тартуға болады. Алайда бұл қазір біздің Қазақстанда ол қазір жүріп тұрған жаңа, кеңінен таралмаған, ол жұмыс жасап тұрған заң деп айтуға келісе алмайтын едім мен. Түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, жерге қосайық. Қайырлы түн, тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қойсаңыз. Алло.
даусын шығара қойыңыз. Теледидардың даусын өшіре салсаңыз, кедергі келтіреді. Тыңдап тұрмыз. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Тыңдап тұрмыз. Иә, сұрағыңызды қоя беріңіз. Теледидардың даусын өшіріп тастасаңыз. Саламатсыз ба? Аха. Алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Алло. Иә, мен алимент төлеймін да, алимент. Үш балама 50% төлеймін. Үш балама 50% төлеймін. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз сұрағыңызды. Қоя беріңіз. Содан балам мысалы күнара ақша сұрайды. Балам күнара ақша сұрайды менен. Жақсы. Сұрағыңыз қандай? Сол енді алимент алып жатыр. Албатта соны тексеруге болады шығар, ол кісілердің не істеп жатқан, балаға жұмсап жатыр ма, жоқ басқа өздеріне жұмсап жатыр ма. Жақсы, сұрағыңызды түсіндік. Сізге қойылатын шығар, иә, заңгер ханым. Жауап бере кетейін. Иә. Ата-ана, ата-ана ол тек қана алимент төлеумен ғана шектелмеу керек. Ол ата-ана алименттен тыс, қазіргі экономиканы білеміз, иә, баланың өсу деңгейіне байланысты, оның қазіргі заманға байланысты, оған алименттен бөлек сіз белгісіз ғой, сіз қандай суммада алимент төлеп отырсыз. Сол себепті алиментпен ғана шектелмей, ата-ана балаға алименттен тыс көмектесуге міндетті. Оны 18 жасқа дейін өсіріп, бағып, қағып, жаңа барлық жағдайын жасап беруге ол міндетті. Сол себепті сіздің сұрағыңызға жауап, мен кез келген адамға айтар едім оны, алименттен тыс әр атана баласына қосымша ақша беру ол заңсыз әрекет емес. Жоқ, бірақ алимент төлеушінің, алимент төлеушінің негізгі сұрағы, мен жіберген ақшамды анасы баласына жұмсап жатыр ма, әлде өзінің жеке жұмсап жатыр ма, бұны білмей отырмыз ғой дейді. Сол осындай жағдайда әкесі жаңағы алимент төлеп жатқан адам тексеруге мүмкіндігі бар ма? Қазіргі таңда ондай мүмкіндік жоқ, ондай заң талабы да жоқ. Қайда жұмсап жатқаны туралы отчет сұрай алмайды. Ол ата-ана, иә, мысалға балаларды асырап жатқаннан кейін ол оның жауапкершілігінде. Қайда ақшаны құртады, қайда алиментті құртады. Ол бала ауа жұтып ғана өмір сүрмейді ғой. Ол анасы баласының жағдайын жасау үшін алименттен тыс басқа да өзінің ақшаларын қосатын шығар. Сол үшін ондай заңнама жоқ қазіргі таңда. Алиментті қайда жұмсап жатыр, отчет беру керек деген. Алимент болса, берсе болды ғой қысқасы. Әрине, ол бала үшін жұмсалады. Бізде тағы да хабарласқан көрермен бар екен. Сұрағын тыңдап алайық. Қайырлы кеш, тыңдап тұрмыз. Өтініш, теледидарды өшіріп тастасаңыздар, құрметті көрермен хабарласқан кезде кедергі келтіреді. Сұрағыңыз. Алло. Алло. Иә. Алло. Иә, алло, Бақыт ханымға сұрағым. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Бақыт ханымға сұрағым, егер де алимент төлеуші шетелге өтіп кеткен болса, қалай алимент алуға болады? Осы жақта бір азғантай айлықпен көрсетіп, біреулер арқылы бір азғантай бір 10 мың теңге, 5 мың теңге лақтырып тұрады да. Ал егер де осы заң бойынша шетелде өтіп кеткен азаматтардан қалай өндіруге болады алиментті? Жақсы, сұрағыңыз түсіндікті. Иә, бұндай жағдай өте көп қазіргі таңда. Шетелге жаңа жұмыс жасауға кетеді ғой. Азғантай ғана жіберіп тұрады дейді, иә. Шетелге кетіп қалған кезде бұл Қазақстан Республикасында оның жаңағы жалақысы көрінбейді ғой енді, қанша тауып жатыр. Бізде қазіргі өзекті мәселенің бірі сол, және түйіні шешімі жоқ, жаңағы сұрақ десе болады. Мүмкін емес, шетелге кетіп қалған адамның жалақысы қанша теңге екенін білу мүмкін емес. Жаңағы счеттарын қарап болмаса, басқа мүмкіншілік жоқ ол жерде. Өкінішке қарай осы. Жанна ханым, мені қараңызшы. Жаңа бізге хабарласқан көрермен, біз редакторымызға айтыпты, 50% төлеймін деп айтты ол жалақысын. 125 мың теңге төлейді екен. Енді қай өңір екен білмейміз. Шамамен енді айлығы қолға 250 мың болып тұр ғой. Егер тең жартысын 50% төлеп тұр. Өзінің күнкөрігіне 125 мың теңге, қалған 50% қалады. Бұл үш балаға төлеп тұр. Енді бұл жерде бағана сіз айтқандай халықтың наразылығы да орынды ғой. Енді сіз орта есеппен айтыңыз дегенді қалай болатыны. Бірақ менің ойымша бұл жерде
ақшалай, қаржылай пайыздық көрсеткішін ғана емес, бұл жерде жалтарып жүргендермен жұмыс істеу механизмін жетілдіру керек секілді. Біз бірінші орында, себебі біз студиямызда осы тақырыпты үнемі көтереміз және үнемі көрерменден де келетін хабарларда, хаттардың барлығы айтатыны, күйім, бұрынғы күйім, мысалы, немесе бұрынғы әйелім алимент төлемейді, қашып жүр дейді. Осы мәселені қалай ретке келтіре аламыз? Негізгі өте орынды сұрақ. Осы сауалдың аясында біз осы сұрақтарды көздегенбіз. Себебі әр отбасының жағдайы өзіне тән, индивидуалды дейміз ғой. Сондықтан біздің қазіргі аңсап тұрған мақсатымыз ертең осы алиментті тағайындаған кезде осы семьядағы ата мен ананың рөлдерін баланың сол несіне өсіруіне тағайындаған кезде семьяның өзінің жағдайына мұқият көз не бөлу, иә, назар аудару. Себебі әр семьяның жағдайы әртүрлі. Мысалы Германия деп айтып кеттім ғой, мен ол Германияны сома мөлшерінде туралы мысалға келтірген жоқпын. Ол принцип ретінде, себебі Германияда алиментке жеке бір заң қабылдаған. Оның ішінде осы ақшалай да көмек бар, нелеріндей киім, тамақ туралы сол нелер де бар, нормалар. Соның бәрін қазір біз қалыптастырып, шынымен ақ осы ақшасын төлейді ақ, бірақ та деген өздерінің жағдайын жасай алмай жүрген ер азаматтар да бар ғой, олар қашпай жүрген. Басында ғана біз қашып жүрген ер азаматтарды айтсақ, немесе әйелдерді, қашпай бәрі жағдайын жасап күнін көріп жүрген адамдар да бар. Олардың да жағдайын ескеруіміз керек. Және де әйел тарапында спекуляция жағдайлары көп, негізі енді оған жасырудың керек жоқ. Мысалы жағдайы бар, ажырасқан кезде жағдайы бар нелеріне, күйеулеріне, соның мүлігіне, немесе жасап жүрген жұмысына қол сұғып, тек қана өзінің жағдайын ойлаған бар ғой ондай әйелдер. Оған әрине ер азаматтарына разы болады, сосын екеуі ұрсысады, конфликт болады, бағана айтпақшы. Сондықтан енді қазір осы заң аясында осы нәрселердің бәрін ескеріп, басқаша принциптер кіргізсек біз, сол кезде дұрыс болады деп ойлаймын. Себебі бізде бәрі қатып қалған, я болмаса жаза тартамыз, я болмаса осыны ал дейміз де, міне алдың, осымен қанағат бол деп әйел түсігіміз, иә, төлеп жатыр ғой, оның и так та жағдайы жоқ деп. Бірақ енді ондай болмау керек, себебі отбасы болғаннан кейін екі ата ана да жауапты негізі. Шешесі де әкесі де отбасын құрып бала тауып жатқаннан кейін енді қарау керек қол балаға. Ал енді біз ол баланы бір инструмент ретінде сол ажырасқан кезде ары тартып, бері тартып, психикасына зақым келтіріп, ақырында өздеріңіз білесіздер, ол бала ертең мектепке барып басқа баланы ұрады, сосын ол баланы жауапқа тартады, сонымен ақыры сол. Әрине, екі ата-ананың арасында, екі оттың арасында жүрген бала психикалық тұрғыдан неше түрлі қиындық көретіні сөзсіз. Әрине, әрине. Дәл қазір бізге тағы да хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдап алайық. Қайырлы кеш. Тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Менің балам екінші топтағы инвалид. Осы негізінде 20 жасында үйленген едім. Сөйтіп бір қызды болды да. Осы бір жақында көктемде, ерте көктемде аяғы сынып жатқан кезінде қызы әлі 6 айлық кезінде, 7 айлық кезінде келіншегі жұмыстатты, өзі кетіп қалды. Баласын алып кетті, балам тастап кетті. Ешкім артық сөйлеген жоқ, ұрған жоқ, соққан жоқ, өзімен өзі кетті. Енді сол инвалид, екінші топтағы инвалид бала одан кейін салып тұруға жатты. Әйтеуір больницадан полицияға жатып, емдесін жинап жатыр. Кеше ғана оған не келіп жатыр, не дейді анау, алимент. Соттан хат отыр да, алиментке беріп жатырмын дейді да. Бұл қалай болар екен? Екінші топтағы мүгедек бала ма, қалай болар екен? Осыны білгім келіп отыр мен. Мен жауап беріп кетейін. Заңнамада мүгедек болса да алимент өндіріледі, оған шектеу жоқ. Алайда мүгедек болып қалған, яғни адам сотқа өзінің талап арызымен жүгіне алады. Алимент мөлшерін азайту немесе алименттен босату туралы талап арызбен жүгінеді. Алайда оны сот индивидуалды түрде қарайды. Егер де алименттен босату немесе
алимент төлеуден яғни шектеу мүмкіндігі болатын болса, ол сот яғни онда шешім қабылдауға құқығы бар. Түсінікті. Бақыт ханым, қараңызшы, енді депутаттардың жолдаған сауалы енді қаралып жатыр, әлі сауал ретінде. Дегенмен сіз тәуелсіз заңгер ретінде қазіргі осы алимент туралы заңының жалпы көптеген кездесетін мәселе осы жаңағы алименттен жалтару, алиментті төлемеу немесе жаңағы ең кішігірім жалақысын беріп көрсетіп қой ғой, негізгі мәселелер қазір туындап тұрған. Бұл заңның, қазір қолданыстағы заңның осалдығы қандай сіздің ойыңызша? Заңның осалдығы жаңағы жалтару ғой. Жалтарғаннан кейінгі жаңағы алимент төлейтін тұлға өзінің жауапкершілігін сезінбеу. Заңның жұмыс істемеуі соған алып келіп соғады. Яғни алимент төлейтін тұлға ол алимент төлемеген жағдайда қандай оны жаңағы жауапкершіліктер күтіп тұр, оны білмейді халық. Жазалау. Қазір қандай мысалы жазалау? Қазіргі таңда осы 1-2 жыл болды жаңағы бас прокуратура және де құқық қорғау органдары осымен айналысып келеді. Алимент төлемейтіндерді қылмыстық жауапкершілікке тартып бастады. Оған дейін бізде ол заң жұмыс жасамайтын. Бірең сараң. Ал қазіргі таңда процентпен айтатын болсам, бір 30%-ке дейін жуық адам қылмыстық жауапкершілікке тартылып жатыр. Алимент төлемеген үшін 3 айдан астам алимент төлемейтін болса ата-ана иә баласына, онда қылмыстық жауапкершілік туындайды. Ол қылмыстық жауапкершілік туындау үшін жаңағыдай алиментті 3 айдан астам төлемеу керек, және де баласына жаңа қамқорлық жасамаған жағдайда қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Ол төлемеу, ал жалақысын кем қылып көрсетіп қою ше? Егер ол бойынша жұмыс жасамайды мүлдем. Міне қараңызшы, себебі мен бір таныстарымнан естіп қалдым, осы туралы сот орындаушысы. Біз оны зерттедік деді, бізге айтты, біз оны зерттедік, сөйтсе ол шынымен де салығын табысын көрсетпейді екен, оның табысы көбірек екен, соның түбіне дейін жеттік дегендей қылды. Сонда заң жобасында, заңда, қазіргі заңда, қолданыстағы заңда бұл туралы ештеңе жазылмаған ба? Оны зерттеу, оған бәлкім екінші тараптан арыз жазу керек, содан кейін зерттей ма, тергей ма, осы турасын айтып өтсеңіз. Мен жаңа айтып өттім, служебный подлог деп. Кім ондай жаңағы өтірік қағаз көрсете отырып жалақысын азайтты. Соны бірінші анықтап алу керек, және де жаңағы оны анықтау үшін бірінші арыз жазу керек. Арыз жазу керек, әрине арыз жаза отырып, арыздың негізінде немесе прокуратура өзі негізінде жаңағы тиісті мекемеге жаңағы өзінің представление дейді ғой, соны жолдау арқылы іс қозғауға мүмкіншілік бар. Алайда бұл қазіргі таңда қалай жұмыс жасап жатқан маған беймәлім, себебі біз өзіміздің практикада оны жаңағы анықтау өте көп уақытты алады, және де жұмысты алады. Ойлаңыздар, оны іздеп табу, шынымен де ол өтірік әрине беруге міндетті, бірақ та оны заңсыз екенін дәлелдеу ол жаңағы сот орындаушы мен арыз беруші, яғни алимент алушының құзырында. Ол алиментке өзі зәру болып жүрген адам, онымен айналысуға оның қаражаты жетеді ма, уақыты жетеді ма, ол бала шағасын асырайды ма, бала шағасына тәрбие береді ма, немесе сондай жұмыспен айналысады ма. Осындай жағынан осалдылық бар заңнамада. Сол себепті осы жағын қарастыру керек деп санаймын, себебі өте көп. Ескі заңның ескірген тұстары, иә? Осал тұстар ғой, негізінде жетпейтін тұстар осы ғой. Деп ойлаймын, өзімнің ойым. Енді мынандай бір сұрақ мені мазалап отыр. Егер ата-ана ажырасқан жағдайда бір себептермен алименттен өз басы былай келісіп, екеуі бір-бірімен араласып отырып бас тартқан кездер болады, иә? Бірақ кейінірек уақыт өте келе алиментті аламын деп қайтадан шешсе, ол кезде заң бойынша қайтадан аламайды екен, өндіре алмайды екен. Осы тұстарда осындай бар емес пе? Жоқ, алимент алуға алу ол баланың құқығы. Бізде ойлайды ғой қоғам, ол ата-ананың құқығы деп. Жоқ, алимент алу ол баланың құқығы. Бала оны 18 жасқа дейін кез келген ата-анасынан алуға құқылы, бөлек тұратын ата-анасынан. Егер де жаңа ерлі-зайыптылар ажырасқан уақытта белгілі бір жаңағы соглашение дейді ғой, келісімге, мәмілеге келген уақытта алимент мен сенен өндірмеймін, сен маған взамен пәтер бересің деген сияқты соглашение, ол негізінде бала құқығына қайшы. Ол баланың құқығына қайшы. Сол себепті ол кейін ала алмай қалу деген ұғым дұрыс емес. Кез келген уақытта бала өзіне алимент алуға құқылы.
соны дұрыстап. Түсінікті. Рахмет, жіктеп бергенде Жанна ханым, көрдіңіз, осал тұстар әлі де бар. Енді сіздердің бастамаларыңыз жұмыс тобымен бүкіл бүге-шігесін зерттеп, осал топтардың барлығын реттеп, екі тарапты да тыңдап, жақсы бір заң жобасы дүниеге келеді деген ойдамыз. Көп-көп рахмет, уақыт бөліп келгендеріңізге. Сәлден соң жалғастырамыз, қымбатты көрермен.